Қазақ зиялылары кімдер? Олар туралы не білесің? Алаш зиялыларына жеке-жеке тоқталып өтейік. Алаш зиялылары қазақтардың ұлттық мүдделерін қорғап, қазақ тілі мен мәдениетін қайта түлетуді мақсат етті. Олар өз еңбектерінде ұйықтап жатқан қазақтарды оянып, білім алуға, ел тәуелсіздігі үшін күресуге шақырды. Әлихан Бөкейханов, Алашорда үкіметінің төрағасы, публицист ғалым, аудармашы, ұлтымыздың еркіндігі үшін күрес жолында тер төккен қоғам және мемлекет қайраткері. Ахмет Байтұрсынұлы, ұлт-азаттық қозғалыс жетекшісі, мемлекет қайраткері, ақын, публицист, қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ғылымдарының негізін салушы, ұлттық жазудың реформаторы, ағартушы. Жақып Ақбаев, ұлт-азаттық қозғалыс жетекшілерінің бірі, қоғам қайраткері, қазақ халқынан шыққан тұңғыш құқық магистрі. Міржақып Дулатұлы, алаш қозғалысының қайраткері, 20-шы ғасырдың бас кезіндегі қазақ мәдениеті мен әдебиетінің ірі өкілі, ақын, драматург. 1916 жылы бірінші дүниежүзілік соғыс зардабын тартып, босқынға айналған елге көмектесу мақсатында Семейде қазақ тарихындағы ең алғашқы жанар жәрдем қорын ұйымдастырған. 1921-1922 жылдардағы ашаршылық кезінде Міржақып Дулатұлы мен Жүсіпбек Аймауытов бірнеше айда 15 мың бас ірі қара жиып, ашыққан елге үлестірген. Мағжан Жұмабаев, алаш қозғалысының қайраткері, ақын, қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы. Мұстафа Шоқай, көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері, Түркістан автономиясының жетекшісі, орыс, неміс, ағылшын, француз, түрік, өзбек тілдерін білген. Көп тілді еркін білетініне байланысты Мұстафа Шоқайға Парижде, Лондонда, Стамбулда, Варшавада аналитикалық шолулар жасауға және баяндамалар жасауға мүмкіндік туды. Шетел басылымдарында саяси шолулары мен түркі әлеміне байланысты зерттеулері жарияланып тұрған. Мұхамеджан Тынышбаев, қазақтың көрнекті саяси және қоғам қайраткері, алаш қозғалысының негізін салушылардың бірі, Алашорда үкіметінің мүшесі және оның төрағасының орынбасары, тарихшы ғалым, қазақтан шыққан тұңғыш теміржол қатынастарының инженері. Бақытжан Қаратаев, қоғам қайраткері, заңгер, ағартушы, демократ. Халел Досмұхамедов, алаш қозғалысының қайраткері, дәрігер, ұстаз, ғалым, саяси және қоғам қайраткері, тарихшы, табиғаттанушы, тілтанушы, әдебиетші, ауыз әдебиетінің сирек үлгілерін жинап насихаттаушы, шебер аудармашы. Жанша Досмұхамедов, алаш қозғалысының көрнекті қайраткері, Алашорда үкіметінің мүшесі, Алашорданың батыс бөлімшесінің төрағасы, заңгер. Санжар Жапарұлы Асфендияров, алаш жолын жалғастырушы көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, дарынды тарихшы ғалым, профессор, педагог. Смағұл Сәдуақасов, алаш жолын жалғастырушы көрнекті қоғам қайраткері, жазушы. Мұхамеджан Сералин, жазушы, ақын, публицист, журналист. 1911-1915 жылдар аралығында Троицкіде Айқап журналын шығарды. Кеңес елінде тоталитарлық тәртіп нығайып, алаш қозғалысына қатысқандарды саяси қудалау күшейді. Нәтижесінде қазақ зиялылары ұлттық мәдениеттің алдыңғы қатар өкілдері біртіндеп жойылды. Елімізде 1997 жылы 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні болып белгіленді.